Гаухар Батыр, Шығыс Қазақстан Үржар жерінде туған. Атақты Қаракерей Қабанбай Батырдың әйелі. Қазақ пен қалмақ арасындағы соғыс кезінде ерлік істерімен ел есінде қалған қазақ батыры әйелдерінің бірі Гаухар. Ол атақты Қаракерей Қабанбай Батырдың жан-жары, Бәсентиін Малайсары Батырдың туған қарындасы. Қабанбай Батырдың қауіп-қатерге толы сансыз жорықтарында Гаухар ана ерекше табандылықпен қанды шайқастарға қатысқан. Қабанбай мен Гаухардың тұңғышы назында өзінің ерлік істерімен тарихта аты қалған. 1724 жылы қазақтардың сол кездегі астанасы Түркістан қаласына жоңғарлардың қалың қолы тұтқиылдан шабуыл қалады. Осы шайқаста кіші жүздің ханы Әбілхайыр 30 мың әскер, орта жүзден Сәмеке 20 мың әскер дайындап, Қабанбайдың бас сардарлығымен жоңғарға қарсы шабуылға шықпақ болып жатқанда, Гаухар жоңғарлардың қоршауын ерлікпен бұзып шығып, Қабанбайға жаудың жағдайы жөнінде толық мәліметтер береді. 1725 жылы әйгілі бұланты жеңісі осының нәтижесі еді. Кейін Гаухар Қабанбайға өмірлік жолдас болып, уақыт өте келе Гаухар Батыр атанады. Гаухар Батырдың азан шақырып қойған аты Майсара болған екен.